Біркен ұлттар ұйымының бітімгерлік қызметіне атсалысуы Қазақстанның сыртқы саясатының маңызды бөлігі. Бұл біздің соғыс пен қақтығыстардың алдын алуға қатысты бірлескен іс-әрекетке қосқан үлесіміз. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин қазақстандық әскери қызметшілерді Біркен ұлттар ұйымының бітімгерлік миссиясына қатысуына байланысты пікір білдірді. Әлеуметтік желідегі парақшасына Қазақстан соңғы 10 жыл көлемінде Біркен ұлттар ұйымының бітімгерлік операцияларына қатысып келеді. Бұл еліміздің әлем алдындағы беделін көтеруге және ұстанымын нығайтуға көмектеседі. Сондай-ақ Біркен ұлттар ұйымы мен халықаралық әріптестер тарапынан зор сенімге ие болдық. Әскери қызметшілердің Біркен ұлттар ұйымының бітімгерлік миссияларына қатысуы қарулы күштердің әлеуеті мен тәжірибесін арттыруға, халықаралық ынтымақтастық пен сыртқы ресурстардың артықшылықтарын тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Ол да маңызды факторлардың бірі деп жазды.